Үшінші дәрістің тақырыбы – қатты дененің кинематикасы. Дәріс жоспары – қатты дененің ілгерілемелі қозғалысы, қатты дененің айналмалы қозғалысы, айналмалы қозғалыстағы дене нүктелерінің жылдамдықтары және үдеулері. Қатты денелер қозғалысының кинематикалық сипаттамасына көшпес бұрын алдымен еркін қозғалыстағы қатты дененің еркіндік дәрежесін анықтап алған дұрыс. Денелердің еркіндік дәрежесі деп, осы денелердің еркін қозғалысының санын айтады. Басқаша айтқанда, денелердің еркін қозғалысын анықтайтын координаталар саны. Бізге белгілі денелердің қозғалысын анықтау үшін, бір түзудің бойында жатпайтын дененің үш нүктесінің қозғалысын анықтасақ жеткілікті. Әрбір нүктенің қозғалысы Декарт координаталар жүйесінде x, y, z координаталары бойынша анықталатындықтан қатты дененің кез келген үш нүктесінің A, V, S және C деп үш нүкте алатын болсақ, осылардың қозғалысын анықтау керек болады. Бірінші суретте үш нүктеден тұратын қатты дененің қозғалысын қарастыратын болсақ, яғни қатты дененің анықтамасы бойынша оның кез келген екі нүктесінің арақашықтығы тұрақты болып қалатындықтан бізге белгілі екі нүктенің арақашықтығын анықтайтын төмендегідей теңдеуді жазуға болады. Осы теңдеулерді шешу арқылы үш белгісізді анықтаймыз. Сонда 9 белгісіздің үшеуін анықтағанда 6 қалады. Осыдан еркін қозғалыстағы дененің еркіндік дәрежесі 6 тең. Егер денелердің қозғалысы белгілі бір шарттарға сәйкес шектелген болса, онда оның еркіндік дәрежесінің саны да азаяды. Мысалы, егер қатты дене бір нүктесінен бекітілген болса, онда оның еркіндік дәрежесі 3 тең. Өйткені ол x, y, z осьтерінің айналасында 3 тәуелсіз айналмалы қозғалыс жасай алады. Егер қарастырылып отырған дене қозғалыс кезінде бір жазықтықта жататын болса, оның еркіндік дәрежесі 2 тең. Өйткені ол осы жазықтықта тек екі осьпен ілгерілемелі қозғалыс жасай алады. Егер қозғалыста қарастырылып отырған дене екі нүктесі арқылы бекітілген болса, онда оның еркіндік дәрежесі 1 тең. Өйткені осы екі нүктені қосатын түзудің айналасындағы қатты дененің қозғалысын 2 бөліп қарастырады: ілгерілемелі және айналмалы. Ілгерілемелі қозғалыс деп қатты дененің кез келген екі нүктесін қосатын түзу өзіне өзі параллель қозғалғандағы қозғалыс деді. Осы қозғалысты сипаттау үшін оны екі санақ жүйесіне қатысты қарастырайық. Біреуі OXYZ қозғалмайтын санақ жүйесі болсын, екіншісі қозғалыстағы дененің O' нүктесіне бекітілген O'X'Y'Z' жылжымалы санақ жүйесі болсын. Осы дененің кез келген бір M нүктесінің қозғалысын қозғалмайтын OXYZ санақ жүйесіне қатысты R радиус векторымен, ал жылжымалы санақ жүйесіне қатысты Rho радиус векторымен анықтайық. Суретте екі санақ жүйесіне қатысты M нүктесінің координат M нүктесі көрсетілген. Мұндағы XYZ қозғалмайтын санақ жүйесі X'Y'Z'Y' қозғалыстағы жылжымалы санақ жүйесі. Яғни жылжымалы санақ жүйесінің бас нүктесі OX'YZ санақ жүйесіне қатысты R 0 радиус векторымен анықталатын болсын. Сонда OM O' векторлық үшбұрышынан R векторы тең Rho вектор плюс Rho R 0 векторына теңдеп алуымызға болады. Қатты дененің және оның ілгерілемелі қозғалысының анықтамасына сәйкес Rho векторы тұрақты деп есептейміз. Сондықтан Rho векторының проекциялары да тұрақты болады.
Бірінші өрнектің x, y, z өстеріне проекцияларын табатын болсақ, ол бізде мынаған тең x, m, a плюс r0, x, y, m тең b плюс r0, y, z, m тең c плюс r0, z. Бірінші өрнектен уақыт бойынша туындалсақ, ілгерілемелі қозғалыстағы қатты дененің кез келген m нүктесінің жылдамдығымен өтеуін таба аламыз. Яғни, не бұдан көріп отырғанымыздай, v, m векторы v0 векторына тең, w, m векторы w0 векторына тең. Бұл өрнектен біз қатты дененің ілгерілемелі қозғалысы кезінде оның кез келген екі нүктесінің жылдамдықтары мен үдеулерінің бірдей болатындығын көреміз. Сондықтан қатты дененің ілгерілемелі қозғалысының кинематикалық сипаттамасын анықтау үшін оның бір нүктесінің кинематикалық сипаттамасын анықтау жеткілікті болады екен. Айналмалы қозғалыс деп, айналу осі деп аталатын бір түзудің бойында жатқан нүктелер қозғалмайтын, ал қалған нүктелердің барлығы шеңбер бойымен қозғалатын қатты дененің қозғалысын айтады. Айналмалы қозғалысты алу үшін дененің кез келген екі нүктесін бекітсек болған. Дененің осындай айналмалы қозғалысын қарастырайық. Сонда осы дененің барлық нүктелері OZ осының айналасында шеңбер бойымен қозғалады. Сонда дененің бір M нүктесінің радиусы A шеңбер бойымен қозғалысын қарастырайық. Осы M нүктенің қозғалысы OM'M2 жазықтығының фи бұрылу бұрышымен сипатталады. Сонда фи бұрылу фи деп отырғанымыз уақыттан тәуелді функция айналмалы қозғалыс санын береді. Суретте айналмалы қозғалыс m нүктесінің айналмалы қозғалысын қарастыру үшін көрсетілген сызбаны көріп отырмыз. Осы қарастырып отырған нүктеміз дельта t уақыт ішінде траектория бойымен m1 нүктесіне орын ауыстырып дейік. Сонда дельта r радиус векторының өзгерісі шамасы бойынша дельта фи, яғни бұрыштың айырымымен а-ның көбейтіндісіне тең. Бұдан а деп отырғанымыз r синус тетаға тең екенін суреттен көруге болады. Осы өрнектің оң жағы екі вектордың вектор көбейтіндісінің модуліне ұқсас екендігін байқауға болады. Егер дельта фиді вектор деп алсақ, оның айналу осымен бағытталған деп есептесек, онда бұл өрнекті векторлық түрде жазуға болады. Яғни дельта r-тің модулі дельта фи және r векторларының векторлық көбейтінділері арқылы берілген деп жазуымызға болады. Осы дельта фи векторының дельта т қатынасының дельта т нөлге ұмтылғандағы шегін лездік бұрыштық жылдамдық деп атайды да, оны омегамен белгілейді. Ал дельта р векторының дельта т қатынасының дельта т нөлге ұмтылғандағы шегін нүктенің сызықтық жылдамдығы деп атайды. Сонда алдағы 5-ші өрнектің екі жағын дельта т-ға бөліп, шекке көшсек, бұрыштық және сызықтық жылдамдықтар арасындағы байланысты табуға болады. Яғни v деп отырған сызықтық жылдамдық омега бұрыштық жылдамдықты береді. Яғни сызықтық жылдамдығымыз бұрыштық үдеу векторымен бұрыштық үдеу векторымен бұрыштық жылдамдықпен r радиус векторлықтың векторлық көбейтіндісіне тең деп алуға болады. Осы 7-ші өрнекті бағыты жағынан өзгеріп отыратын кез келген а вектор үшін жазатын болсын. Онда мына формада аламыз. Яғни егер жылжымалы санақ жүйесі айналмалы қозғалыстағы денемен байланыста болса және оның бірлік векторлары i0, j0, k0 болса,
Онда 8-ші өрнек бойынша бізде осы EG, E0, G0, K0 бірлік векторларының уақыт бойынша туындысы бұрыштық жылдамдықпен осы векторлардың векторлық көбейтіндісіне тең екендігін алып шығуға болады. Бұл өрнекті Пуассон теңдеуі деп атайды. 7-ші өрнектен уақыт бойынша туындалса, онда үдеуді анықтаймыз. Мұндағы е үдеуіміз бұрыштық үдеу деп аталады.